Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Айболат Имаш YouTube каналына қош келдіңіздер. Менің аты жөнім Айболат Имаш. Видео ұнаса, пікір қалдырып, лайк басып, менің YouTube каналыма жазыла кетіңіздер. Мен сіздерге пайдалы дүниелер ұсынатын боламын. Короче, алдыңғы видеомда мен сіздерге 2ГИС-ті Рустор арқылы жүктеуге болатынын көрсеткенмін, иә. Оны көп адамдар таба алмай жатыр. Мен айтқам, міне, төменге қалдырамын деп. Оны қай жерде, қалай таппай жатыр. Енді екінші способ бар. Екінші способ мынандай. Яғни сіздің телефоныңыз Samsung па, Huawei ма, Honor ма, ол қандай телефон болса да, кроме iPhone'нан басқа Android телефондар, иә. В общем, соның ішінде бір магазин болады. Сол магазинге 2ГИС деп мына жерге жазатын болсаңыздар, міне, 2ГИС шығып тұр, көрдіңіздер ма? Мен жазған жоқпын, шығып тұр, міне. Міне, осы қиындататын ештеңесі жоқ. Сәл еңбектеніп ізденсең де табасыздар негізі. Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып, каналыма жазылыңыздар.